Елочкиді ұрған кезде сіздерде айту призігі шығады. Мысалға, кола, чудо глазированный сырок, Агуша сок, G7 деген сок, тағы да бірнеше приздер. Сол товардың, мысалға, 2-3 теңге тұрса, сол чекті жібересіздер да айту призыдан, соған толық ақшасын қайтарып береді. Сол затты сатып алған кезде, чекті жіберер кезде бір құпиямен бөлісейін. Былай таңдайсыздар: мына «Все акцияды» басасыз. Мен, мысалға, кеше сырок сатып алдым. Міне, таңдаймын, таңдадым, иә. Айтуға кіремін, осыны тағы да таңдаймын, «Отправить» басам, «Загрузка чека», датасын толтырам, күнін толтырам и суммасын көрсетем и жіберем. Сіздерге толық ақшасын қайтарып береді. Қосымша, міне, 30% чудо глазированный сыроктың ақшасын қайтарып береді. Солай істесеңіздер болады. Маған солай түскен.